Kımbatlı körermen, bugün sarsenbinin sätti künü ayaqtaluğa jaqın, tünimiz tınış bolsın degen tilekpen Xabar arasında xabarlayıq jobasın bastaymız. Sonumen, bugünkü künge közge ilikken jañalıqtarga toqtalsaq. Almatıda tabiğî apatta xabarlaudın jaña jüyesi qosıldı. Aldındağıları 5 minut кешігіп айтылса, бұл жолғы құрал 2 минут кешігіп айтылады. Қашан уақытында айтатын құралды алады екен біз. Қытайда құлақ күту күні аталып өтті. Ол күні барлық халықтың құлағын тегін тазалап беріпті. Біздің халықтың да құлағын бір тазалап алатын уақыт келген секілді. Өйткені осы уақытқа дейін айтылған өтіріктер өте көп. Қостанайда 40 жылдан бері жөнделмеген тас жолдар жөнделеді. 40 жыл жөнделмеген жолға апамның 40 жамауы деген осы болар. Жақында тексерістің нәтижесінде астаналықтар жылу үшін артық ақша төлеп келгені анықталды. Басшылық тағы да басқа нәрселерді тексерсе ғой, мүмкін ол жақта да артық ақша төлеп жүрген шығармыз. Тағы бір жаңалық. 70 жастағы ақсайлық зейнеткер алаяқтарға 100 миллион теңге аударып жіберген. Қайталап айтамын. 100 миллион теңге аударып жіберген. Апамның жағдайы жаман емес. Рахат, әділет, осындай көңілді жаңалықтармен біз бағдарламамызды бастадық. Қадірлі көрермен, ендеше қарсы алайық. Бүгін бізде қонақта әнші Мақсат Базаров.
келдик. Көрүбүзгө жайгасыңыз. Рахмет, рахмет. Ал калыңызга лай кош келдиңиз, кымбат көрөрмен. Бүгүн бизде Максат Мырза конакта. Жасыратыны жок. Кийинки уакытта көрүнбөй жүрсүз, немесе биз көрө алмай жүрмүз. Кайнус кадырсыз. Көрө алмай жүрсүңдөр. Көрүнүп жүрүп каяка кетебиз ошо өнөрдүн ортосунда азыркы таңда ошо Алматы каласында Алматы өндөр деген ужунда жумуш жасайм. Әнші болып. Алматы өндөрүндө барсыз. Алматы өндөрүндө кадимки мемлекетте кызмат жасайм. Жақсы, тамаша. Біз Мақсат Мырза қайда кетті деп ары қарап, бері қарап жүрсек, Алматы өндірінде жұмыс істеп жүр екен. Жалпы шығармашылықта қазір буын алмасып жатқан секілді. Иә. Эстрадада. Иә. Енді ол заңдылық. Иә. Басқа буын келеді, біреулер келер, біреулер кетер дейді ғой. Иә. Жалпы сол буын алмасу қалай өтіп жатыр? Сіз енді сырттан қарайсыз, байқайсыз, аңғарасыз. Енді мынау қате, мынау дұрыс деп айта алмаймыз. Әрқайсысының өзінің тыңдарманы бар. Қазір енді жастар өсіп жатыр, заманауи болып жатыр. Талапқа сай болып отқан шығар. Енді кейбіреулер жерлерінде сөздеріне мән бермей жатады. Енді ырғағына келгесін кейін енді әннің қазір әншілердің де өзі көбісі ақын болып кетті қазір. Әншілердің өзі ақын. Иә, өздері деген сөз жаза береді қазір. Ырғағына қарап. Иә. Сол сияқты. Қабылдауыңыз қалай? Жалпы жастардың жаңалығын қабылдауға қасаңдық бар ма? Енді мәңгілік ештеңке жоқ қой. Бағана өзіңді айтып атсың, өмір алма кезек. Біздің орнымызға басқа біреу келеді деген сияқты. Сол сияқты ол өзінің заманауи, өзінің тыңдарманы айтып атын бағана. Енді жақсы жағынан жүрсе халық та бағалайды ғой. Болды. Енді қымбатты көрермен, бағасын алған, тыңдарманы көбейген жас әншілерімізді де жоққа шығармаймыз. Иә, шығармаймыз. Сіз кімді тыңдап жүрсіз? Жастардан ба? Иә. Мен мынаны тыңдаймын, мынаны тыңдаймын деп айтпаймын, мен барлығын тыңдаймын. Өзіме тыңдап, оны сараптап жүремін. Кездесіп қалған кезде қолын алып, өсіңдер, өніңдер, жақсы жағынан жүріңдер деп қана тілеп, тілеуші болып қана жүремін, болды. Ал енді сенің мынауың қате, мына жеріңде қате деп айтатын біз емес ол. Иә. Енді айтатын жерде айтамыз, қатты кетіп баратса. Иә. Жақсы. Сіздің буын қазақ өнеріне, қазақтың ән әлеміне не берді? Біздің мен енді институт қабырғасын бітіргеннен соң кейін Бауыржан Шоу Әзілсақ театрында әнші, актер болып 1998 жылы мен өнерді бастадым. Иә. Yeah. Жалпы өнерді мен бала кезден бастадым. Мектепте жүрген кезде көптеген сайыстарға барып, енді ол кезде бірінші орын алып, екінші орын алып деген емес, қатысып жүрген жағдайым болды. Өзінің беріп атқан сыйлықтан разы болып жүрдік. Кейін мына Алматыға арман қуып келіп, сөйтіп өнер академиясы ғой қазіргі, театральный институт дейміз. Сол кездегі Темірбек Жүргенов атындағы сол жерде мен муздрама факультетіне түсіп, кейін 98-ді тәмамдап, кейін Бауыржан Шоу Әзілсақ театрында мен айттым. Әнші, актер болдым. 98-ден 2001-ге дейін сол театрда жұмыс жасадым. Көп нәрсені үйрендім Бауыржан ағамыздан. Сахнада қалай жүріп тұру, ол өнер академиясында оқыған бір бөлек үлкен сахнаға шығу, мына республика сарайына шығу деген мысалы. Ол енді өте ең бірінші шыққанды айтып берейін ба сахнаға. Тыңдап отырмыз. Бауыржан ағамыз айтты, енді домбырамен бір ән айтты деді. Сосын кейін бүгінгі концертті алдында дайындалып жатырмыз ғой, осы күнгі концерт болады дегенге программа дайындап жатыр, бағдарлама. Сонда мен бір домбырамен ән айтатын болдым, Шәмші Қалдаяқтың Сыған Сайран арасында айтатын болдым. Сөйтіп дайындалып тұрмын, шығатын жерге дайындалып тұрмын. Микрофон тұр, тура ортаға қойып қойған. Сол микрофонға әрең жеттім ғой, сенесің ба?
Әлі кетіп баратырым, әлі кетіп баратырым, қорқып тұрмын да, қорқынышты. Иә. И өлеңнің сөзін айтып қойдым. Келеді. Қандай өлең айтады? Жеткенше. Жеткенше келіп, домбыраны кішкене бүйтіп тартып бастаған кезде келді ғой. Қайтадан еске оралды. Бүкіл оралып, ешқандай жаңылыспай айтып шықтым. Сөйтіп Бауыржан ағамыз бен бүкіл Қазақстанды араладық, Ресейге бардық. Енді ол кісі көп деген нәрсені үйретті. Кейін өзіміз сол кісінің рұқсатын сұрап, мен өзім Мейрамбек бар, Сәкен бар, үшеуміз сөйтіп 2001 жылы Музарт тобын құрдық. Ол кезде Музарт деп атымыз Алтайға дейін қойылмай жүрді. Үштік деп трио болып жүрдік. Енді қазақи нақышта болсын дедік. Бірінші өлеңді жазатын кезде енді айтып жүр ғой жігіттер де қай жерде болсын, осы интервьюларда. Бірінші әнімізді осы Қанат Ибраимовтың әні, Мұқағали Мақатайдың сөзіне жазылған Сенің көзің деген әнді жаздық. Ол енді біздің театральный институттың сол әні болатын, гимні болатын біздің жастар арасында. Жатақханамыздашы. Барлығымыз білеміз ана отырған отырыстарда біреулер поэзия айтады, сендер өлең айтыңдаршы деген студент кез керемет күшті кез енді. Сол кезде біздің өзіміздің общежитиямызда, жатақханамызда кәдімгідей біздің гимн болатын ана өлең. Сол жігіттерге айтып осы өлеңді айтсақ қалай болады? Егер де бұл ән халыққа кеңінен тарап жатса, жақсы өтіп атса, біз ары қарай топты жалғастырамыз. Егер де халыққа өтпей қалған жағдайда жылы жауап қояйық дедік. Сөйтіп Музарт тобы? Сөйттік сол Бағлан ағамызға бар, Қомаров ағамызға. Осы өлең жазайық деп жаңа түйік бар бізде. Сөйтіп барып, ағаға осындай тақырыпты айтты, осы өлеңді айтты, ол кісі бірден бастап кетті. Арамызда лидеріміз бар, Мейрамбек Бесбаев. Иә. Енді жасыратын түгі жоқ, мен бақыттымын сол жігіттің бірге ән айтып, бірге жүргеніме. Қазіргі таңда әлі күнге дейін жігіттермен бір беті жыртысып кеткен түгім жоқ. Әлі күнге дейін қандай қуаныш, енді қуаныш пен қайғы бірге жүреді ғой. Соның барлығында біргеміз. Байланыстасыздар. Байланыстамыз. Қандай да бір уақыт болса. Сөйтіп Музарт тобын құрдық. Сөйтіп Сенің көзіңді жазып шығардық. Ол кезде базарлардағы тез тарайтын. Базар андай сөз жақтарға анандай кісілерге беріп қойдық қалай болады екен деп сөйтсек кәдімгі аллаға шүкір халқымыз бағалап мына осы халықтың арқасы қандай да бір әнші осы сахнада жүргеннің бәрі осы халықтың арқасы яғни солай Музарт тобының негізі қаланды сөйтіп қаланды иә Қымбатты көрермен, әнмен әрлеп отырған әділет және менің әріптесім Рахат, қадірлі қонақ әнші Мақсат Базарбаев. Біз жалғастырамыз. Мақсат мырза, жаңа Музартқа қатысты әңгімеміз аяқталмай қалды, жарнама ортасынан үзіп кетті. Мендегі сұрақ, Музарттың неге жалғасы болмай жатыр? Мәселен, жаңағы Музарт Лайф деген топ құрылды, бірақ ғұмыры аса ұзақ және сәтті жоба болды деп айта алмаймыз. Себебі не? Енді бап шаба ма дейін ба, бақ шаба ма дейді ғой сол сияқты ғой. Ол да соған келіп тіреледі ғой барлығы. Енді жігіттер қазір бізде сол Музарт Лайф жігіттері қазір бізде Алматы өңірінде қызмет жасайды. Біргеміз қазір. Әндерін жазып жатыр. Халық біздерде енді көптеген жерлерге концертпен сондай бір кештерге жібереді. Сол жерде әнін айтып атады, халық танып, бағасын беріп атады, жақсы. Бірақ енді сәтті жоба болды. Бірақ анда бір анда сіз түсініп тұрмын, бір бомба болған жоқ деп тұрсыз. Иә, ондай болды енді. Енді бірақ жалпы жігіттер қазір өзі жұмыстарын істеп жатыр, әндерін айтып жатыр. Енді көптеген таланттардың арасынан таңдап алдыңыздар. Иә. Таңдауларыңыз дұрыс болмады ма? Ол жердегі таңдауда жалпысында таңдаудың барлығында мен қатысқан жоқпын ол жерде. Енді сарапшы болып бірінші мәрте барып қайтқаным бар. Жігіттер өте талантты жігіттер. Иә, өте. Өте әншілік жағы болсын. Әншілік жағы бір бөлек, адам қасиеті, адамға деген аға деп сондай бір кішіпейіл танытатын азаматтар сондай. Таза ауылдың жігіттері ғой.
Жақсы, жаңағы менің сұрағыма қанағаттанарлық жауап ала алмай отырмын. Жалпы сіздің буын ән әлеміне қандай үлес қосты? Өте керемет үлес қосты деп айтылам. Мәселен, мақтанып айтылам. Өйткені Музарт тобы да өзінің қазақи нақышта біз мысалға Музарт тобы не таңдаған жоқпыз. Аудитория. Мысалы жас буын, болмаса орта буын, үлкен буын деп таңдаған жоқпыз. Барлығына бірдей болып Музарт тобы өзінің. Енді оны қазір Музартқа рекламаның да керек жоқ қой. Иә, жарнамаға мұқтаж емес. Мұқтаж емес қой. Иә. Енді мұқтаж емес болса, болғасаң ғой, Музарт дегеннің өзі мысалға бренд қой болды. Енді ары қарай не керек енді? Яғни ән әлеміне өлшеусіз үлес қосты деп айта аласыз. Айталам. Аузымды толтырып айталам. Жақсы, қымбат көрермен, былтыр 2023 жылы көктемде Мақсат Мырза Ақшқа барып қайтты. Қандай әсер алып қайтты? Ақшқа барған себебіміз сол жақтағы елшілікпен келісім болып, біздің осы Алматы әуендері болып, өзіміздің мынау қазіргі Алматы қаласының мәдениет басқармасы ғани бастап, сол кісілердің ұйымдастыруымен. Сосын Әсел деген ханым бар ол жерде. Сосын Америкада жүрген өзіміздің ініміз бар, Нұрпатша деген жігіт бар. Сол жігіт бар. Біздің Бақшан Шынарбайұлы бар, мысалы біздің директорымыз, Республика сарайының директоры, барлығы Алматы өңірінде. Сол кісі бар. Ұйымдасып Америкадағы өзіміздің қандас, өзіміздің осы жақтан кеткен бауырларымызға барып, Наурызға барғанбыз. Наурыз, сол жақта Наурызды тойлап. Наурызды құры тойламай, мен барған соң бет аштым ғой. Сол жақта бір жастар үйленген екен, сол жерде құрылтай болды үлкен, қазақ сияқты кісілермен бәрім жолығып, өте керемет әсер болды. Олар да бізді сағынып қалған екен, барған соң жылы күтіп, жылы шығарып салып атты. Енді қанша дегенмен... Мұхиттың арғы жағы. Мұхиттың арғы жағында жүрген адамдар ғой, бәрібір де бізді туған жерін сағынады. Енді керемет әсерім туралы айтып берейін ба? Сағынышын басалдыңыз ба? Сағынышын бастық. Әнімізді айттық, домбырамен де айттық. Керемет енді. Бір 10 күн жүрдік па? 10 күніміз бір ақ күн сияқты өтіп кеткен сияқты болды бізге. Беташарға қандай қаражатпен тастады? Доллар тастады. Доллар тастады. Жақсы жиналды ма? Біраз нәрсе алып қайттық қой десең. Қадірлі көрермен, енді Мақсат Мырза Ақшқа барып қайтты, қандай әсер алып қайтты, шағын ғана бөлісіп өтті. Рахат, енді міндетті түрде Ақшқа барғаннан кейін ағылшын тілі керек. Әрине. Мақсат аға, қаншалықты ағылшын тілін жақсы білесіз? Мен керемет білем деп айтпаймын. Мен білмеймін десем де болады. Беташардан жүрекпен сөйлесіп жүрдік, жүрекпен шибитіп сөйлесіп. О-о-о деп қояды. Бірақ енді кішкене бүйтіп, жүре берсең, жүре бересің болсаң, үйреніп кетесің. Сэр деп, сорри, экскюз ми дегендерін білесің. Сіздің ағылшынша деңгейіңізді тексергім келіп тұр. Тексермей ақ қойшы. Енді өмірде қолданатын сөздерді білетін шығарсыз, қарапайым сөздер. Өте оңай қарапайым сөздер, күнделікті өмірде қолданылып жатқан. Балаңыз жақсы біле ме? Біледі. Бірақ енді бұл көріп отыр деп ойлаймын. Аңсарды алып келуге. Үйге кіргізбей қоймасын. Переводчик болатын еді маған саудармашы. Бірақ бұл енді өзім жасаған сөздік. Рахаттың нұсқасы. Мен нұсқам. Ағылшыншам ба әйтеуір? Иә. Өзіңдік ағылшынша ба дейсіз? Мен сізге қазақша сөз айтамын, сіз ағылшынша аудармасын айту керексіз. Айта ғой. Ақша. Money. Дұрыс. Ал ақшаны ауаға жұмсау. Ау? Ақшаны ауаға жұмсау. Ойым, мұна, ой. Ақшаны ауаға жұмсау. Ол маникюр. А? Ақша маней, ақшаны ауаға жұмсау маникюр. Мани маникюр. Иә. О, білет, үйреніп алдым мен. Yes. Көше. Көше? Көше, көше. Көше? Ояқтардан көшелері авеню деп айтылатын. Авеню деп айтылатын көше. Стрит болады. Стрит.
Al kuşe tamağı? Ha? Kuşenin tamağı. Öz cevabın? Gastrit. Gastrit? Biz de kersin çekelim ondaki gastrit. Kelesi. Kelesi söz. Kölük. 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 Kölük, kölük. Avto. Çok. Ol orsa var. Машина десең. Дұрыс емес. Кар. Ка? Я. Кар, кар, кар. Кар дейді. Ал көлікті заңсыз түрде алу? Коррупция. Ойықса да коррупция ма? Мен өз қалжың нұсқасы ғой. Иә. Сен бейсен коррупция деп қойсаш. Бассейн. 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 Bassin. Дұрыс емес. Білмеймін. Пу. Пу. Я. Ал ағылшынша білмеймін. Бассейнді ластау. Пу. Ластау. Мәне. Айпо. Бассейнді ластау айпо. Білген негіз осы болады. Жақсы, рахмет. Осымен бітті. Рахмет. Ол емес. Ағылшын. Жалпы қымбатты көрермен, Мақсат мырзаның ағылшыншасы түсінікті болды. Ағылшынша емес, мына орысшаны өзің қатырамай жүрген адамдарымыз ғой біз негізі. Иә. Енді Рахат бауырыңыз жалпы қадірлі көрерменге өзінің бір ерекше тосын сыйларымен әртүрлі бағыттағы бейне роликтерді ұсынып жүрген азамат. Siz jalpa osu uaqtqa deyin öte qatta aldangan keziniz boldu ma? Boldu. Kimden? Qalay aldandınız? Televideniyadan aldandım, bet aşıp aldandım. Aha. Bada biz aldandık deyip ya. Ya. Bir günü üyde jatırım. Ya üyde jatırım dep ötürip aytpay qoyayım. Bir günü joldan geldim, safardan geldim. Kölükpen geldim onda da. Sosın keyin üyge jaqındagan kezde telefonum, uyalı telefonum biri xabarlaşdı. Alsam bir qız qarındasız söyləyib atdı. Aga qalınız qalay osulay osulay. Энем үйленіп атыр еді дейді. Ой, қарындасы, мен бет ашуға бармаймын, мен шаршап келіп едім. Аға, сіз ашпасаңыз болмайды дейді. Енді ана енді өтініп тұр. Өтініп тұр енді ана қызында көңілін қалдырғым да келіп тұрған жоқ. Сосын кейін жарайды енді, енді қалай болады екен ояқты? Осылай, осылай болады. Болады мына барайын. Сөйтіп те шаршап тұрсам да, жуынып, шайынып, киініп сол бағанаға шақырған жеріне бардым, барсам, қазан асылып атыр. Балалар ойнап жүр. Үлкен бір атасын әкесі деп ойладым да. Қазақша шапан кигізіп қойған. Мерекелік көңілгүй бар. Көңілгүй, ана жерде кәдімгі беташардың несін жасап қойған енді. Бірақ кірген кезде кәдімгі профессиональный камера жүр екен. Сосын ойладым, мен бұл кісілерде енді телевидениеде осындай жұмыс істеп жүргеннен соң кейін өздері алып келген ғой депті. Бір жағынан ойладым, бір жағынан ішім бір қылп ете қалды. Ал енді кімге сәлем береміз енді? Бедашарды білесіздер ғой, кімге сәлем салу керек екен? Жазасың. Барлығын жазып берді. Барлығы енді келінді алып келдім, келінді алып келдім деді. Келінді алып келдім. Жіп-жіңішке қараймын былай. Халат кигізіп қойған енді. Аяғында домашний. Бастайық, бастадым. Ана отырғанын бастап ұрып бастың енді бедашардың. Қайнатаңа бір сәлем деп едім, атасы 500 доллар салды. Ой, жақсы болды ғой дедім. Енді пенделік қой енді. Өтіргеміз. Сөйте ойбай Россиядан келген бір досы деп бір пачка рубль салды ғой. Аха. Өмнің дұрыс болды ғой деп. Ошым анау не үйді. Үйді. Аха. Ал енді келіндеріңізбен таныстырайын деп ашық болсам анау ерке болын. Иә. Анау. Иә, иә. Біз алдап деп жүрген ерке. Қызықтаймыз бағдарламасының жүргізушісі. Иә, ерке болар. Хабарланасындағы. Ол кезде қазір енді салмағы бар жігіт қой, ол кезде жіп-жіңішке болған. Асық алдында қарап қалғансың ғой, сол кезде бір алданғаным бар. Ол алданғаныңызды көпшілік жақсы біледі. Қымбатты көрермен, Мақсат мырза, біздің Рахат Маратұлы көрерменге қандай тосын сый ұсынады? Желі жұлдызы айдарынан көрейік, бағасын берейік. Назарымыз экранда болсын. Мен тұрам. А, 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні. Бүгін аруларды құттықтайтын боламыз, бірақ ерекше жолдармен. Кеттік ендеше мерекелеріңізбен.
Мерекелеріңізбен. 8-ші Наурызға қандай сыйлық алып көрдіңіздер ерекше? Гүл алдыңыз ба тек? Бұл одан да ерекше. Кәуап, сізге біреуі және сізге. Рахмет. Ас болсын. Қыздар, ақшасын бере аласыз тамақ. Сәжар, подарок. Да, билеты сыйлық. QR бар. Берейін ба? Ойнау айтал қыздар, пранк мерекелеріңізбен. Ас болсын. Анаңа хабарласып, қалай жақсы көретініңді айтсаң. Алло? Алло? Мама, қалайсың? Жақсы, шүкір. Сегізінші март құтты болсын, денсаулығыңыз мықты болсын. Мен сізді жақсы көрем. Мен де жақсы көрем. Сен қайтпайсың ба, балам? Қайтамын. Жылағысы кетті ғой. Қайтамын. Алло? Анашым? Алло? Алтын бесікті аяуланам. Анасы. Тоғыздай тоғызын қысағында көтерген алтын ана мен ламбарт өтпейтін. Осындай бір ақылды алтын ламбарт өтпейтін баланы туған мама. Өт. Мереке құтты болсын, құдай қаласа. Рахмет. Алланы алдың ба? Енді алдырам. Енді алдырам, ойып жүрсің ба? Иә, соған баратын. Рахмет, шашыңды алшы. Мейрамыңыз бен. Рахмет, келірім. Сауыңыз. Ой, сықалды ма не? Скотч таба аларсыз енді. Рахмет, маған осында керек. Ондай керек емес па? Бүтіні керек па? Иә. Бүтіні студияға. Мерекеңіз бен тағыдан. Рахмет. Гүл алмадыңыз ба әлі? Мен бірінші беріп тұрған шығармын. Инстаграм беріп жіберсеңіз енді дальше общение. Қалай? Ну давайте. А жоқ. Не қояды, ойнай там. Жақсы. Жақсы жолыңыз болсын. Сізді келе жатқан сегізінші наурызбен құттықтаймын. Сосын сізге айтқым келеді, мен сізді қатты жақсы көремін. Құтты болсын. Иә. Ақша керек тұрған жоқ па? Неге? Жоқ, просто. Бұтам. Мама, сен қатты жақсы көрем. Ой, жаным сол. Мен де сені жақсы көрем. Не болған саған? Сіз үшін әркез дұға адам сол. Просто рахмет айтып. Алғыс айту күні ма не бүгін? Иә, сондай болып отыр. Мен де сені жақсы көрем, жаным. Ақылдым менің. Жылап жібердім, мама, деп. Қымбат көрермен, сіздерге осындай жылы сезімді сыйлаған Рахат Маратұлы. Осы ретте айта кетуіміз керек, барша бізді көріп отырған аяулы аналар, қылықты қарындастар, әдемі әпкелер, қадірлі қыздар, келе жатқан 8-ші наурыз халықаралық аналар, қыздар, әйелдер мерекесі құтты болсын. Мен де құттықтап қояйын, құрметті енді бүкіл халықаралық әйелдер күні деп отырмыз ғой. Мерекелеріңіз құтты болсын, құрметті әжелер, апалар, аналар, келіншектеріміз, қыздарымыз. Барлықтарыңызға зор денсаулық тілеймін. Көктемде құлпырып, осындай әдемі болып, сұлу болып жүре беріңіздер. Жақсы, осындай құттықтауды жігіттердің атынан жеткізіп жатырмыз. Мақсат мырза, ары қарай әңгімемізді жалғастырсақ, Қазақстанға қайта оралайық. Ақшқа барып келдік. Билет алған жоқпын ғой десем қайтарға. Жақсы. Мен бір байқағаным, әлі күнге дейін Мақсат Базарбаевтың Алматы қаласында Республика сарайында үлкен бір шығармашылық кеші өткен жоқ. Неге? Олай болып жатыр. Естеймін, үнемі Мақсат мырза дайындалып жатыр, әзірленіп жатыр, керемет кеш береді деп естеймін, бірақ нәтиже жоқ. Иә.
беремиз осы концертти уюмдаштырабыз деп баштаган кезде пандемия басылып кетти да. Одан кийин бир жалкалык да пайда болду. Одан кийин башка да бир тирликтерибиз менен кетип калды да, концерт жайындагы кетти негизи. Негизи дайындап койгонбуз барлыгын. Казыр энди осы республика сарайында жүрмүз. Сол жакта жумуш жасап жүрмүз. Концерт коюуга болот, бирок энди бир коркунуч бар, өтүрүк айтпай коёюн. Бир коркунуч бар. Чыга салып, бүтүп артыңа не бир нерсени жабыстырып концерт бере салгың келмейт. Бир жаксы, бир эсте калатын деп бергим келет. Энди арене менин концертинде ким болатындары баарын билесиздер. Арене өзүмүн тобум болот ал жерде. Тагы да бир кишилер катышуу мүмкүн. Энди 24-нчи жылы боло ма? Жанымыз аман болса коюп да калабыз буйурса. Сол Максат Базарбаевтин чыгармачылык кешин күтөмүз. Лайым болсо 2024-тен калдырмай берсеңиз. Келесиздер ме? Арине, келебиз бе? Көрөрмөн келеди. Айтпакчы, сиздин бир сухбатыңызды карап отуруп, тыңдап отуруп, менин де бир көңүлүм толкуган сәт болгон. Эсиңизде ме, эсиңизде эмес пе, Музарттын чыгармачылык кешинде өнөр көрсөткөн кезде 45 жашымда Музарт тобунун ортосунда туруп ан айткан кезде өзүмдү 25-тегидей элестеттим, сезиндим жана көңүлүм толкуду деп. Иә. Энди жигиттер менен 4 жыл бирге ан айттык. Музарттын Музарт болууна абдан бир себебибиз тийген баары халык билет. Кээбирлерде сурап атат ана журналисттер Музартка кай жылы келдиңиз деп. Иә. Мен Музартка келген жокмун, биз Музартты курдук өз колубуз менен. Сөйтип бир аз жыл убакыт өткүзүп барып, бирге ән айтуу энди бир ортодагы өзүңүздө толкунуш болду, өзүмдө бир керемет бир сезим болду. Жигиттер жанымда коркунуч жок. Сол кезде бир кайталып бир 25 жашка кайтадан келгендей болдум да. Сондай бир сезим болду менде сол кезде. Сол бир эрекше сезим. Эрекше сезим болду, бир жылуу болду. Онун кийин халыктын кошемети, халыктын ыкласы, халыктын баганага биздин әнимиз менен бирге кошулуп айтканы өтө керемет болду. Мисалы республика сарайында бүкүл биздин әнимизди айтып биз менен бирге кошулуп отурду. Эрекше бир сезим. Керемет сезим болду. Жакшы. Максат мырза, тагы бир нерсени сурайчы. Азыркы убакта энди жаштар өтө искер, тез кыймылдайды, тез козголады, тез натыйжа береди. Эстрадага келеди, әндерин таратып үлгөрөдү жана республика сарайларын, башка да сарайларды толтура отура өздөрүнүн чыгармачылык кештерин сунуп жатады. Сиз сондай кештерге барасыз ба? Барам. Чыгармачылык лаззат аласыз ба? Көрөсүз бе? Көңүлүңүз тола ма? Аттеген айыңыз бола ма? Көрөм, барлыгына барам. Чакырган жерден калмайбыз, чакырмаган жерге бармайбыз. Сондуктан да чакырып атса арине, ал кубанышы менен бөлүшкөнгө жетсин. Көңүлүбүз толуп да жатат, кээбирибиз толмой да жатат. Энди ал барлыгын айтуу мүмкүн эмес ал жерде. Энди баганы айтып кеттим го, аларга биз эмес акыл айтатын. Энди өздөрүнүн тыңдарманы бар, көрөрмени бар. Энди биздин мисалы Музарт болуп курулган кезде казыркыдей казыр энди көп жерде жеңилдек, оңойлук нерсе көп го. Биздерде студия деген мына улуттук арна бар го улуттук. Иә, иә. Казакстан сонун астында студия болот. Ол казыркыдей компьютер эмес ол. Неге жазылат? Лентага жазылат. Бирок рет жазып саласың болду бүт. Убакыт менен. Сагатына мисалга сагат 3 менен 6дан биз Музарт киретин болсок, сол 3 менен 6 арасында жазып кетүү керек. Убакыт берилет. Убакыт берилет болду. Сондай убакыт болду да. Одан кийин мындай казыркы убакыттагыдай интернет желиси болгон жок, мына WhatsApp, Instagram дегендер мүлдөм болгон жок, мына эч кайсы болгон жок биздер. Таза кандай кассета менен таанылдык го биз негизи кассетаны билесиздер. Билебиз. Сондай эле ошондой сиздер болатынсыздар. Ии. Сосын кийин күндөлүктө жүрдүк биз көп жерде. Күндөлүктү чыгарып жиберди. Сүйт таанылганбыз. Казыркы энди таанылуу катты бир кыйындыкка Казыр мүмкүндүк көп. Мүмкүндүк көп го казыр. Өзүңнүн жеке мисалы YouTube каналыңды ашасың, болмаса баганага эмнеге саласың, достарыңа салып жибересиң, мисалы подписчик көптөрү болот болсо, мисалы менин әнимди салып жиберсин деп мисалы. Сол сыяктуу го. Казыркы оңой казыр. Жеңилдирген. Бирок анда оңой деп да айтууга да болмайт.
әр адамның еңбегін уақытын өткізіп, сол студияға барып, ән жаздырып, сөзін жаздырып, оны кәдімгідей қаншама шаруа, қаншама уақыт. Оның бәрі еңбек. Жеңіл болғанмен, бірақ бәсеке жоғары ғой. Бәсеке жоғары қазір. Қазіргі уақытта бәсеке жоғары қазір. Қазір әнші көп қазір. Таслақтырсаң әнші кетеді қазір. Жақсы, әнші көп демекші, жалпы әншілерді екі топқа бөледі ғой. Тойдың әншісі және сахнаның әншісі деп. Сіз де солай бөлесіз бе? Енді біз өзіміз бөлінбейміз, әншілер. Енді тыңдармандар бөледі шығар. Жақсы. Ендеше былай істейік. Рахат, бір ойынды тез-тез өткізіп жіберейік. Ойын? Иә. Біз былай істейміз, әндердің сөзін сізге оқимыз, Рахат оқиды. Сіз тойдың немесе сахнаның әні деп бөліп берсеңіз. Аха. Тойдың әні, тойдың әні емес. Иә, иә. Дайынсыз ба? Жарайды. Әннің сөзін оқимыз сізге. Сағым аймалашы көзімді. Ау. Сағым аймалашы көзімді, жалын шарпы келде тәнімді. Бағыт берші маған, бағыт бер, жүрегіме сыйлық алып кел. Қалай ойлайсыз? Кімнің әні? Тыңдауыңыз бар ма, жоқ па? Той әні немесе той әні емес. Мен ба? Иә. Енді сөздің арасын тойға келмей тұр ғой бұлар. Той әні емес қой, иә? Той әні емес. Дұрыс нұсқасын әділет. Әділет қосып жіберсін. Рахмет. Рахмет. Бұл Аро деген ініңіздің әні Айғыр деп аталады. Айғыр? Иә. Тақырыбы жөнді екен. Дұрыс, той әні емес. Қазір тақырып қалмады ғой, өйткені біреу аялдаманы айтып кетті, талды айтып кетті, бәрін Айғыр деп қойыпты. Екінші ән. Айнала әндетіп келем жайғана. Ойлама, ештеңе жаным ойлама, мен болғанда. Тойдың әні ғой мынау. Кім орындайды? Мен болғанда келіп тұр да тойдың әнінен. Жақсы. Дұрыс жауабын тыңдасақ. Рахмет. Иә, иә. Дұрыс. Дамир Сансызбай деген бауырымыздың әні, әннің аты Шаршама. Шаршама? Иә. Шаршама бауырым, Шаршама. Дұрыс таптыңыз аға. Ал. Шаршама тек бас тек қана. Келесі. Келесі мен оқи салайын. Менің саған деген махаббатым шегі жоқ. Тамшылаған құм сағатым. Мен сенің, сен менің болып жарғанатым, жарықтан қызғанып алып мың шағатын. Тойдың әні ғой мында. Тойдың әні. Сіздің нұсқаңыз. Біз тыңдайық. Менің саған деген махаббатым. Келеді екен да сөзі, кішкене келеді екен. Орындаған? Орындаған Аршат деген бауырыңыз, әннің аты Құм сағатым. Құм сағатым. Той ән емес. Той ән емес деген. Қошеметтер. Келесі ән. Кім қателеспейді енді? Жақсы, жақсы, әдемі ғой. Мөлдір көзің теңіздей тұнық маған. Кездік жолып өзіңізден жолытпаған. Алыстап жүрсе де махаббатым, мен сені ұмытпайдай ұмытпадым. Ұмытпайдай ұмытпадым? Иә. Yeah. Тойдың әні. Дұрыс, тойдың әні. Дұрыс жауабын тыңдасақ. Әбжаппар ма? Дұрыс айтасыз, Әбжаппар Әлқожаның әні Мақпалымай. Мақпалымай. Келесі ән. Ботақаным қарайсың мөлдіреген көзіңмен. Аққуы бар көлдегі махаббатты сезінем. Бір өзіне бар сырымды айтайын деп келгенде, қалады тіл байланып, ұялғандай өзіңнен. Той әні ма, әлде той әні емес пе? Той әні емес. Той әні емес. Дұрыс жауабын тыңдай. Рахмет. Той әні. Той әні Жандос Қаржаубай Ақмаралым. А, машалла. Әне күні ғана көріп едім, Жандос досы жақында ғана көріп, кездесіп, қолын алып, тек шап деген бауырма. Қолдау көрсеттіңіз ғой, иә? Қолдау көрсеттім. Келесі? Келесі. Көңілім көк аспанмен тілдеседі.
ойласам ақ періштем күнде сені кездей соқ егер саған кезікпесем жүрегім ғашықтықты білмеседі. Тояны әлде тояны емес? Тояны. Дұрыс жауап әділет. Көңілім көбіспанмен тілдеседі, ойласам ақ періштем. Рахмет. Рахмет. Дұрыс. Әділет жауға шар, ақ періштем әні. Рахмет. Екі қатем болды ма? Жетінші ән. Күт мені арналады осы әнім, басқалардан қызғанамын. Менікі болмасанда, өйткені сен сыйлаған сол бір күлкі жүрегімнің төрінде тұр. Білесің бе сен оны? Кім айтады десең? Айтып қойсам. Айтып қоясың. Айтайын деп отырмын. Сәл қалды. Сәл қалды. Қалай ойлайсың? Тояны, тояны емес. Емес. Тояны емес. Нақты шешіміңіз тояны емес. Әділет Қосабай. Арналады осы әнім. Тояны емес қой. Я-я. Өте дұрыс. Дюдюнзе гитар деген бауырыңыздың әні Күт мені. Рахмет. Рахмет. Қымбатты көрермен, тікелей эфирде хабарлайық. Қонақ Мақсат Базарбаев. Қымбатты әртістер, достар, қадірлі студия көрермендері, Мақсат Мырза 50-ге жақындап қалды деп ешкім айтпайды. Керісінше жыл өткен сайын жасарып келе жатырсыз ба, соны түсінбей жатырмын. Қанша келі салмақ тастадыңыз? Мен енді ойланып кеттіңіз ғой. Тосыннан сұрақ қойған, қазіргі таңда бір 17-18 килограмм тастадым. 17-18 килограмм. Байқалады. Бірақ енді елдер сияқтығында бір немесе ішіп, болмаса бір андай, ондай емес мен. Табиғи кәдімгідей. Жылдап. Неге? Енді артық салмақ керек емес қой. Не, немесе кім әсер етті? Артық салмақ әсер етті дедің. Керек емес құрты көрек болды да, сосын кәдімгі өзіме кәдімгі орысша айтқанда сел қойдым, азу көрек болды. Мықты, мықты. Тағы бір білгім келетіні, жаңа енді жасыңызды айтып қалдым ғой. Мақсат Базарбаев 30-да орда бұзды ма, 40-та қамал алды ма? 30-да да орда бұзды, қамалды да ақырынан алып келатырған берсе десең. Өткенге қарағанда өкініш жоқ қой? Өкінішім жоқ. Барлығы қайтып, егер де қайтадан баста десе, еш қайда емес, осы жолмен жүретін едім. Дәл осы жол. Дәл осы жолмен жүретін едім. Жақсы. Ешқашан өкінбеңіз, тек қана алға қадам басыңыз. Өткен іске өкінбе дейді. Иә, шығармашылықта жақсы әндер қоржыныңызға қосыңыз деген тілекті білдіреміз. Қадірлі көрермен, біз әншіден хал сұрадық, енді тағы да бір ән сұрайық, өйткені түннің ортасы сіздерді Мақсаттың әдемі әнімен тебірентіп тербеткіміз келіп отыр. Ортада Мақсат Базарбаев. Келіс келі салмақ тастаған, және жүрекке әмір жүрмейді деп әдемі ән салды, соған қарағанда бір нәрсе дұрыс емес. Былай істейік, онда бізде қазір 2 минут уақыт қалды деп ескертіп жатыр. Бір нәрсе дұрыс па, дұрыс емес пе, біз тексеріп көрейік. Мен білемін, Мақсат Мырза баяғыда бала кезінде ұшқыш болуды армандаған. Иә? Барлық бала ұшқыш. Ұшаққа саяхат. Сізде 1 минут уақыт болады. Осы ұшақтардың ішінен 1 минуттың ішінде лақтырып-лақтырып тез-тез-тез-тез өткізу керек. Қолдаймыз ба? Уақыт дайын ба? Мен де көріп қойдым. Иә, уақыт дайын ба? Иә, Мақсат, мына шеңбердің ортасынан өткізуіміз керек. Мақсат Базарбаев дайын ба? Баяғы бүйтіп жатыр ғой. Иә. 1 2 3. Ой, мыналар. Қате кетті. Біреу қате кетті. Самолеттерің дұрыс емес сендердің. Аға Шамал, жақындаңыз. Жақындаңыз, жақындаңыз.
Жоқ. Осы жерде тұрыңыз деді. Қат жақындасақ болмайды. 40 секунд қалды, 40 секунд. Өй. Жоқ, қайта ұстап алдым. Келесі, келесі. Біреу өтті. Біреу бар. Біреу бар. Келесі. 20 секунд қалды, 20 секунд. Екеуден жіберейін. 10 секунд. Екеу кетті. Қошемет. Екеу бар ма? Екеу бар, екеу бар. Кеттік. Қате. Қат деген. Қате. Маңы. Аяқталды. Ойын аяқталды. Рахат. Үшіп. Самолеттарым дұрыс емес негіз. Соны мен үшіу болды. Шу. Шу. Қымбатты көрермен, бәрі өзінің қалпында екен. Бағдарлама аяқталғаннан кейін Мақсат Базарбаев жеңгеме барады. Оңға солға бұрылмайды. Келгеніңізге, уақыт бөлгеніңізге, төрімізден табылғаныңызға алғыс айтамыз. Қадірлі көрермен, бүгін бізде қонақта болған Мақсат Базарбаев, әнмен әрлеген әділет, бағдарламаны жүргізген Рахат Маратұлы және Аман Тасыған. Көрермен, өзіңе асығам. Ертең кешке кездескенше. Жапсарым жар